Сондай-ақ арнамызға Алматы облысы Кеген ауданында жол салып, еңбек ақысын ала алмай жүрген жұмысшылар хабарласты. Олардың кейбірі тіпті ақшамызды 2 жылдан бері күтіп жүрміз дейді. Бір қызығы, бұл жұмысшыларда сот қарызданып жеңіп шыққан. Бірақ жауапты компания сот шешіміне де құлақ аспай отырған көрінеді. Бұл кісілер Алматы облысы Кеген ауданы Ақсай ауылындағы жол құрылысында істеген. Тапсырманы уақытында орындағанымызбен еңбегіміздің ақысын ала алмай жүрміз дейді олар. Әрқайсының орта есеппен 500-600 мың теңге көлемінде алашағы бар. 2 жыл болды, міне зарплатамызды ала алмай осы жүрді. Не пенсияны төлеген жоқ, не зарплатамызды уақытысында берген жоқ міне. Тентіріп міне жүргенімізге міне 2 айдан асып кетті осы жүрден. Күнде келеміз, күнде келеміз, әне міне, әне міне. Бала шағамыз бар, студент, соның ақшасын қалай төлейміз деп жүрміз. Жылына 300 мың құямыз студент қызымызға, ұлымызға. Ақшасын даулаған жұмысшылар Global Construction жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне үнемі келеміз. Бірақ кеңсенің есігі өмірі жабық тұрады дейді. Бүгінде ешкім болмады. Ал бізбен телефон арқылы ғана тілдескен компания басшылығы қарызды қашан қайтаратынына нақты жауап бермеді. Керісінше демалыста жүргенін айтты. Мен жоқпын, мен айттым ғой, марқта деймін, мен демалыстан. Зарплатам мен білмеймін ғой, қай уақытта келеді ақша, сол уақытта береді. Қашан келетінін Алладан басқа ешкім білмейді. Қолдарынан келгендерін істеп алыңдар, ешқандай сендерге сотқа берген күннің өзінде де сендерге еңбекақы төлемейміз біз дейді. Міне ашынған халық 2 ай болды, шынын айтқан кезде алған кредитіміз бар, не кредитіміз төлей алмай отырмыз. Мәселеге қатысты Алматы қалалық еңбек инспекциясына былтыр 20 адамнан арыз түскен. Содан кейін компанияға 8 рет тексеру жүргізілген. Инспекторлардың айтуынша, Global Construction жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылардың алдындағы қарызы 6 миллионнан асады. Біздің тарапымыздан жұмыс берушіні бірнеше рет айыппұлға тартқанбыз. Барлық айыппұлдардың көлемі қазір 1,5 миллионға жеттіріледі. Ол айыппұлдарды өкінішке орай қазір жұмыс беру тарапында орындалған жоқ. Еңбек инспекциясының өкілдері бұл мәселені үнемі бақылауда ұстайтынын жеткізді. Бірақ жұмысшыларға күте тұруға тура келеді дейді. Ал олардың кейбірі еңбек ақысын 2017 жылдан бері күтіп жүр. Амангелді Ханмұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.